Алатаудың қареріп айығыпты тұманнан қызды көрдім әдемі ақ бұлақтан су алған. Орман тоғай ішінде бұл-бұл қыстар ән салды, көбелек көл үстінде сұлулыққа тамсанды. Сырлы сұлу мамырдың жаңа күні басталды. Ассалам ағалейкім ардақты ағайын. Қайырлы таң құрметті көрермендер, бүгін бейсенбі мамырдың 14-ті. Бүгінгі қайырлы таңда таяуда жарық көрген еліміздің кітап шығару ісіндегі мемлекеттік кітап палатасының рөлі жайлы ғылыми еңбекпен танысып. Ұлы Отан соғысы жайлы түсіріліп жатқан жаңа фильмнің мазмұнына қаныға. Білім биігі айдарынан дарынды ұстаз Ғалия Жүнісбекованың оқыту әдістемесі жайлы біле аласыздар. Қайырлы таң қазақ елі. Енді 14-ші мамырдағы ең маңызды оқиғаларға кезек берсек. Гүлмира, 1869 жылы Ақтөбе қаласының іргетасы қаланған екен. Я ал 2002 жылы 14-ші мамырда Мәскеуде Астананың мәдени күндерінің басталғаны бәріміздің есімізде. Ал 2009 жылы Семейде Шығыс Қазақстандағы Тұңғыш көксерек атты аудио кітап жарық көріпті. Идея авторы Қазақстан Семей телеарнасының қызметкері Қуат Ахметжанов. Ұзақтығы 1 сағаттан асатын әдеби шығарманы енді есту құрылғысы арқылы да тыңдауға болады. Өткен ғасырлар қойнауынан келе жатқан ұйғыр халқының кең тараған билерінің бірі Чинатақсы ва самовар. Яғни кесе мен самаурын. Бұл биді егеру кез келген бишіге оңай соқпайды. Өткені қолдарына кішкентай шыны табақтар ұстаған қыздар алты кесені төбелеріне бірінің үстіне бірін қойған күйі сахнаға билеп шығады. Ұйғыр халқының 600-дық тарихқа ие болған шыны кесе биі. Бұл жерде басымызға алты кесені қоямыз, ішінде ең соңғы кесесінде су құйылған. Бұл су халықтың тазалығы, пәктігі, ниетінің ақтығын көрсетеді. Сондай ақ, жаңадан сахнаға шығарып келе жатқан самовар биі. Самовар биінде байқасаңыз айналасында домалақтанып кеселер тізілген. Бұл ұйғыр халқының қонақ жайлығын көрсетеді. Биге қарағанда бұл жерде басында қыздар өз техникаларын көрсетеді, ары қарай ұлдар шығып, жалғастырып биді аяқтаймыз. Ұйғыр халқы биге өте бай, оның түрлері де көп. Солардың қатарында қашқар биі, хотан биі, лапнор биі, күміл биі және кесе мен самаурын билерін атауға болады. Кесе мен самаурын биіне тек бойжеткен қыздар ғана емес, боз балалар да қатысады. Жайпақ табақтағы самаурынды кеселерімен қоса төбелеріне қойып, асқан ептілікпен көркем қимылдап, әуен ырғағына бағына билеп шығады. Екі бидің басы қосылып, кесе мен самовар деп аталады бұл би. Бұл жерде ұйғыр биінің ғасырлардан келе жатқан ата-бабаларымыздан таралған әр қимыл әрекетін жаңаша қылып алып шықтық сахнаға. Дене тұлғаларына сай жарасымды етіп жібектен пішіліп тігілген көз жауын алатын көйлек киген қыздар мен үйлесім таба сахнаға жарқ етіп шыққан жігіттер тобының әсем қимылға толы биі көрермен көңілін еріксіз жаулап алады. Бұл биден ұйғыр халқының қонақ жайлылығы, ақ көңілділігі, дархандығы мен мұндалап тұрады. Бүгінгі таңда кітап шығару ісі екпінмен дамып келеді. Я ол рас, таяуда еліміздегі кітап шығару ісінде мемлекеттік кітап палатасының рөлі атты еңбек оқырманға жол тартты. Тақырыпты тілшілеріміз тарқатады. Таяуда жарық көрген Қазақстан Республикасында кітап ісі, оның бүгінгі жағдайы, бағыты мен даму атты еңбекте кітап баспасының қалыптасу кезеңіндегі ерекшеліктерден бастап, оның қазіргі кезеңдегі жағдайын қамти отырып, елімізде кітап мәселесі жөнінде ой қозғайды. Аталмыш кітаптың авторы Жанат Сейдуманов көпшілігіміз біле бермейтін 78 жылдық тарихы бар ұйымды басқарып келеді. Ол елімізде жарық көрген барлық басылымдық өнімдердің есебімен мазмұнына сараптама жасайтын Қазақстанның мемлекеттік кітапнама орталығына қарасты ұлттық мемлекеттік кітаптар палатасы болып табылады. Все
печатный продукт, который выходит в Казахстане, это книги, газеты, журналы и так далее. Казахстанда шығатын барлық баспа өнімдері бір-бір данадан бізге жіберіледі. Біздің қорымызда дәл қазіргі уақытта 5 миллионнан аса басылым, оның ішінде 500 мың кітаптың бір-бір данасы сақталған. Кітап палатасы 1937 жылы 19 шілдеде құрылған. Оның қорында 19 ғасырдың басында жарық көрген кітаптар бар. Біздің қызмет барысында оларды есептен шығарып тастауымызға немесе жойып жіберуге қақымыз жоқ. Біз олардың мәңгі сақталуын қамтамасыз етуіміз керек. Мемлекеттік кітап палатасы болашақ ұрпақ үшін кітаптарды сақтайтын теңдессіз ұйым. Чтобы сохранить печатное культурное наследие страны для будущих поколений. Есте қаларлық оқиға 1993 жылдары әрбір кітапта болуы керек халықаралық стандарттау номерін беру үшін үйлестіру жұмыстары жүргізілді. Бұл жерде жарық көрген кітаптың көркемдік құндылығы болуы маңызды емес, оның жарық көруінің өзі кітап палатасының есебіне алынып, сақталуына негіз болады. Тіпті қандай да бір себептермен кітаптағы, газеттегі, немесе журналдағы мақалаларды кітапханаларда отбасы мұрағаттарынан таба алмаса да, кітап палатасынан тауып алуға болады. Одан өзге біз басылымдарды мұрағаттармен толықтыра отырып, сақталуын қамтамасыз етеміз. Біз әлеуметтік маркетингілік зерттеулер жүргізе отырып, стандарттарды дамытамыз. Біз еліміздің кітап баспаларын қолдау бағытындағы бірнеше заң жобасының авторы болып саналамыз. Ұлттық кітап палатасы Қазақстанның кітап нарығы жөнінде толық ақпарат бере алатын бірегей ұйым. Бұл жерде кітап жылнамасымен қатар еліміздің кітапханаларына жүйелі түрде жеткізіліп отыратын мемлекеттік кітапхана көрсеткіштерінің атаулары жарық көреді. Дәстүрлі классикалық әдебиетпен қатар веб-порталдарға енгізілетін аудиотаспаларды жарыққа шығарамыз. Біз мұндай кітаптарды да есепке алып, мазмұнын жазып отырамыз. Бізде электронды басылымдардың мұрағаты құрылған. Архив электронных изданий. Кітап палатасының бастамасымен баспа саласында еңбек етіп, кітап мәдениетін дамытуға үлес қосқан адамдарды бізді кітапқа деген сүйіспеншілік біріктіреді атты халықаралық медальмен марапаттау ісі де жүзеге асырылған болатын. Кез келген мүсіндік өнер туындылары адам бойында әсемдікті түйсіну қабілетін оятып, нәзіктікпен сұлулыққа құштар етеді. Өйткені көркемдікті жанына серік еткен мүсінші өмірдің әрбір сәтінен мән мен мағына іздейді. Сол әдемілікті, сол көркемдікті бізге жеткізуге асығады. Олардың стихиясы икемге көніп, еле қоймайтын қола мен мыс, түйін боп, түйіле қоймас ағаш, өңдесең өнбес, алып тас немесе саз кесектері десек, ешкім күмәндана қоймас. Бүгінгі мүсін өнері жайлы әсерлі әңгімемізді жас әрі дарынды мүсіншілермен өрбіткенді жөн көріп отырмыз. Бүгін суретші мүсіншілер Мақсат Сәрсенбаев пен Айдос Бүркітбаев біздің студиямыздың қадірлі қонақтары. Қайырлы таң. Жігіттер, енді мынау мүсіндеріңе қарап, мүсінші болу деген шаруа оңай емес екенін сезіп отырмын. Жалпы осы мүсінші болуларыңа кімдер ықпал етті? Неге қызықтыңдар бұл салаға? Бұл салаға біз Жүргенов өнер академиясына енді кішкентай кезден түстік, 6-шы класстан кейін. Сол кезде енді кішкентайлардың өзінің жас кезде мысалы, әркім сурет салуға қызығады, сол мамандықпен ары қарай кеттік, ұнаттық өзімізге. Сосын осы мамандық істеп жүрміз. Бәрекелді. Жалпы осы уақытқа дейін қандай жобаларға қатыстыңыздар? Енді бұл жоба демекші, бұл мүсінді ғана жасамаймыз, біз әртүрлі мысалы қолада да, ағашпен де жасаймыз. Сіздерге осы мүсін қызық болғасын, осыларды алып келдік. Олар неден жасалған болар? Бұлар полимерная глина дейді, балшықтан. Және жасанды тас қосылып, аралас жасалған. Осындай мүсін жасаудың қиындығы не деп білуге бола ма? Қиындығы ол адам характерінде негіз. Портретінде. Әр адам, мысалы, әртүрлі характерде болады, мысалы. Характерін ұстауда ең басты қиындық. Оқсамай қалу мүмкін. Біреуін көз үлкен болып кетуі мүмкін, біреуін мұрын үлкен, емесе қисай қалу мүмкін деген сияқты. Мәселен, сіздер бүгін біздің студиямызға танымал жандардың мүсіндерін алып келген екенсіздер. Бұндай мүсіндер қаншалықты тапсырыс бойынша жасалады? Тапсырыс берушілер бар ма өздеріңізге? Тапсырыс болады. Біз басында мысалы осыларды жасаған кезде өзіміз үшін жасадық та, оны тапсырыс алу үшін емес.
өзіміз қызыққан соң интернеттен Майк Вайнер деген суретшінің осындай карикатуралық мүсінде жасайтын көріп, соған қызығушылық болып, осыны іске асырдық өзіміз. Негізі мен ойымша коммерциялық тұрғыдан бір пайдасы бар сияқты. Әрине, пайдасы бар. Әрине, болады. Пайдасы бар, әрине. Мысалы, Қазақстанда бұндай ешкім жасап жүрген жоқ боласын. Қазір мысалы, бір сыйлық әркім білмейді не сыйлайтын мысалы. Өнер адамына, мысалы, барлығы уже сыйланып қойған сағаты бар, мысалы, неше түрлі сыйлықтар бар. Және өзінің сүретін салып та береді, мысалы, бұл Қазақстанда жоқ болғасын, әрине тапсырыс болады. Ал қаншалықты бағаланады деп айталамыз мәселе? Бағала жағынан, мысалы, әлі Қазақстанды бағалайды деп айталмаймын, өйткені бізде өнерді кішкене түсіну жағынан... Бұл өнердірім, иә. Иә, тек осы өнер жағын. Шетелде жақсы бағаланады дейді, бұл солай ма? Иә, әрине. Мәселен, мынадай бір мүсінді жасау үшін ауыр екен өз, иә? Иә, осындай бір мүсінді жасау үшін қарасаң жеп жеңіл. Қанша уақыт кетеді? Әртүрлі. Мысалы, Айдос айтқандай, адамның характеріне байланысты. Егер портреті тез шықса, мысалы, ұқсастығы, онда 1-2 күнде істеуге болады. Олай болса, сіздер мәселен жасайтын мүсіндеріңізді, иә, мүсіндік тұлғаны дейміз, иә, жасайтын. Алдын ала зерттейсіздер ма? Мүмкін сөйлесетін шығарсыздар шайға шақырып дегенде. Қалай болады бұл процесс? Ондай сөйлеспейміз. Онда қалай білесіздер ма мінезін, мәселен? Ол біз художник болғаннан кейін әркімді, мысалы, көре салған кезде, бізде мынандай тапсырма бар да, мысалы, бір адамды көрген кезде 10 минут емес, какой-то бір 1 минуттың ішінде бір адамның несін салып шығу тез-тез. Уже біздің көзімізге сондай көрінеді, мысалы, сіздер көрген кезде уже әркімнің өз характері бар да. Неде? Бірақ, белгілі адамдар менің білуімше, бірнеше образда жүретін адамдар да бар ғой, оларды қалай? Біз фотоға қараймыз, мысалы, интернеттен фотоларын көп жинап аламыз да, қай киімді көп киеді, мысалы, серік. Серік шляпа киеді. Саксофон ұстайды, сол характерінен ұстаймыз, киімдерінен де. Бабушка та уже. Өте қатты ұқсатыпсыздар, тіпті аяқ киіміне шейін қатты ұқсаған, иә? Өздеріңіз енді мүсіншілердің шығармашылық жайлы айтайықшы, осы қандай мүсіншілердің шығармаларын жақсы бағалайсыздар? Қазақстанда қандай жақсы мүсіншілер бар? Кімдерді бір ұстаз-ұстаздар болмаса? Мен өзім Жүргенов оқыған кезде Ескен Сергебаевтың шәкіртімін негізі. Төртбаев Малик деген кісі бар. Абишев, Бақытжан Абишев деген кісі бар. Мықты мүсіншілер. Енді бұл ол кісілер енді бізге тура осы мамандық үйреткен жоқ, бірақ кәдімгі өзіміздің творчество жұмыстарымыз бар, өзіміздің творческий жұмыстарымыз бар. Ол қандай жұмыстар? Олар бронзадан, тастан жасалған, ағаштан жасалған әртүрлі мүсіндеріміз бар. Енді ол неде жанрды біз үйреніп алғасын, енді бұл жұмыстар біз үшін оңай болып көрінеді. Ал болашақта мүсіннің қандай бағытында жұмыс істемек ойларыңыз бар? Болашақта мүсіннің әрине сол кісілер айналысқан сол кісілердің артынан сондай мысалы оларда сол кісілерде мысалы әртүрлі нелерде материалдарда жұмыс жасайды. Таспен, бронзамен көбінесе сондай материалдармен жұмыс жасау ойымызда бар. Ал елімізде бір мүсін өнері қаншалықты дамыған біздің өзі? Бізде елімізде мүсін өнері енді қазір жақсы дамып келатыр, бірақ дегенмен де басқа мысалы Америка болсын, не болмаса Россия болсын, басқа шет мемлекеттерде қарағанда кішкене төменде әрине. Бұл ең озық ел қайсы өзі әлемде бұл мүсін жағынан? Мүсін жағынан енді ең озық ел деп бір елді айтамаймыз, бірақ қатты бағалайтын, өнерді бағалайтын, мысалы Американың өзінде де, Нью-Йоркта болсын, не болмаса Россияның өзінде де жақсы бағалайды. Францияда да жақсы бағалайды. Енді алдағы шығармашылық жоспарларыңызбен де бөлісе кетсеңіздер? Енді алға қойған мақсаттарымыз көп әрине. Осындай туындылар жасап, жаңағындай творческий жұмыстар дейді ғой, яғни сондай жұмыстармен де айналысамыз деп. Енді алға қойған мақсаттардың ішінде сувенирлік, яғни
сыйға тартуға болатындай, кәдесі деп айтамыз, сондай жасауға алға мақсаттарымыз бар. Ал ол кәдесілер, мәселен, осындай көлемде бола ма, жоқ әлде бұны үлкейтіп жасауға да бола ма бұл мүсіндерді? Бұл мүсіндерді біз мынаның бәрі 30 сантиметрлікті, яғни стандартты. Біз қазір кішірейтіп те, үлкейтіп те көріп жатырмыз. Яғни үлкен кіші әртүрлі өлшемде болатын болады. Негізі болады ғой, иә? Иә, әрине. Істеуге болады. Бәрекелді жігіттер, уақыт бөліп студиямызға келгенімізге алғыс білдіреміз. Көп сөйлемейтін, аз сөйлесе де саз сөйлейтін жігіттер екен. Біздің студиямызға қонақ болып келіп тұрыңыздар және алдағы тағы шақырғанымызда Гүлмира екеуміздің бір мүсінімізді дайындап келесіздер деп үміттенеміз. Күтеміз, құдай қаласа. Бізден жаңа өздеріңіз айтқандай көзбен өлшеп сызып қойған шығарсыздар. Уже қарап қажет жоқ. Иә, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Бәрекелді. Ал құрметті көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық. Өйткені мұғалім мектептің жүрегі. Ыбырай Алтынсарин. Кез келген мамандық иесі кәсібін қастерлеп, ойдағыдай атқара білсе, еңбегі қай жерде де жемісті болмақ. Сөз жоқ, әр адамның ғұмырында қолына алғаш қалам ұстатып, білім әлеміне саяхатқа шығарған басты тұлға ұстаздың алар орны ерекше. Келе мамандық қашан да біз үшін маңыздылығын жоғалтпайтыны даусыз. Қажырлы еңбегімен әр қашан жаңа буынды тәрбиелеп, еліміздің болашағын қамтамасыз ететін азаматтарды қатарға қосудан жалықпайтын ұстаздар туралы айтқанда, әлбетте ойымызға білікті тәлімгер, бастауыш сынып мұғалімі Ғалия Жүнісбекованың есімі оралады. Ғалия Медетбекқызы өткізетін бүгінгі сабақтың тақырыбы ұшқан ұя, яғни халық батыры, қарымды қаламгер Бауыржан Момышұлына арналады. Балалар төртке бөлініп, әр топтың басшысы сайланады. Бірінші топ Бауыржан кім деген сауалға жауап іздесе, екінші топ оған мінездеме береді. Ал үшінші топ Бауыржан Момышұлының шығармашылығына тоқталады. Сондай-ақ төртінші топқа батырдың өмірбаянын айтып беру тапсырмасы беріледі. 3 минуттан кейін балалар дайындықтарын білдіретін белгіні көрсете бастайды. Яғни топ бір-бірінің қолынан ұстап шеңбер құрады. Бұл топтың жауап беруге сақадай сай деген белгісі. Бауыржан Момышұлының шығармалары Куба әскерлері ел басына күн туса, генерал Панфилов, ұшқан ұя, Москва шайқас жауынгерлердің тұлғасы. Сабақ барысында оқушыларға бір сәтке еркінсуге оңаша ой құрсауында қалуына мүмкіндік жоқ. Өйткені бір оқушының қалыс қалуы бүкіл топтың беделіне нұқсан келтіріледі. Мұны балалар жақсы түсінеді. Бұл жерде бала жаңағы қалып қалмауға тырысады. Сонымен бірге олар жаңағы бөлімге бөлгеннен кейін балалардың өзінің жаңағы тез-тез түсінбей қалам ғой деген өздерінің жаңағы түсінігі болады да, содан кейін тыңдап отырады да, бірінен кейін бірі жаңа жалғастырып кете береді. Ғалия Медетбекқызы дәріс барысында қолданатын тағы бір технология RAF стратегиясы. Өздерінің шығармашылықтары болғандықтан, бұл тапсырманы автор орындығында отырып, аудиторияға жариялайыз. Бауыржан ата, рой, батыр, аудитория, оқушылар, форма, хат. Сәлеметсіз бе, Бауыржан ата? Біз бүгін шыған ұя атты шығармаңызды оқыдық. Сабақ аяқталуға жақын қалды. Ұстаз тағы да шәкірттеріне ерік тізгінін ұстатып, олардың өз жұмыстарын қорытындылауына мүмкіндік беріп тұр. Аида бәріне қатысып, көмектесіп отырғандықтан мен оған бес қойдым. Кішкене көмектесіп, белсенділік танытпаған үшін мен төрт қойдым оған. Балалар
өзін-өзі басқарады бұл жерде. Өздерін өздігінен бағалай біледі. Бұл мұғалім үшін де, бала үшін де өте тиімді. Өйткені олар өздігінен өздерін бағалауды біледі, және өздерін басқаруды біледі. Ғалия өте қарапайым, бірақ оның тындырып жатқанысы өзінің маңайында жүрген жас мамандарға да, өзінің әріптестеріне де үлгі боларлықтай. Ғалия аудандық мұғалімдерменен өз тәжірибесімен бөлісті, қалалық бастауыш сынып мұғалімдерменен өз тәжірибесімен бөлісті. Сонымен қатар сандар сыры бастауыш сыныптарға арналған факультативтік курстың жаңағы авторларының бірі болып есептелінеді. Одан кейін Ғалияның тағы бір жақсы қасиеті, ол өте өзінің ісіне тиянақты. Қай жерде қандай ашық сабақ көрсетпесін, қандай бір іс тәжірибесімен бөліспесін, осының барлығын газет журналдардың бетіне жариялап отырады. Үлгілі ұстаз табыс кілтінің сыры әр адамның жүрек қуатында және жан дүниесінде дейді. Оны оята білу, біліктілігін ұзақ жылдарға ұласқан іс тәжірибе шыңдайды. Ең бастысы, өз мамандығының шынайы сүйе білген абзал жан ғана өзінің мақсат еткен биігін бағындыра алмақ. Гүлмира, жаз басталғалы кинорежиссерлер мен операторлар және актерлар тобы түсірілім алаңдарында жүр. Я, меніңше, биыл тарихи тақырыптарға ерекше ден қойылатын сияқты. Ең негізгі тақырыптар Қазақ хандығының 550 жылдығы мен ұлы жеңістің 70 жылдығы. Біздің әріптестеріміз де кино түсіру алаңында болып қайтқан екен, олай болса әріптестерімізге сөз кезегін берейік. Шак-шак. Приказ вернуться живым. Сұрапыл соғыстың от жалынға оранған күндерін өзіне арқау еткен кино туындының тұсаукесері жақын күндері Хабар телеарнасынан көрсетілді. Қазақстандық режиссер Алексей Горлов картинаны флешбек стилінде түсірген. Бүгінгі күн оқиғалармен өрілген фильмді тамашалай отырып, көрермен бас кейіпкерлермен бірге өткен 44-ші жылдарға көз тастайды. Әскери драма желісі тағдыр қайта табыстырған қос ардагердің 70 жыл бұрын соғыста бірге көрсеткен ерлік істерімен өрбейді. Жаумен арпалыста бір-бірінен көз жазып қалған барлаушы жауынгерлер осынша уақыттан соң жеңіс күніне арналған мектепішілік жиылыста кездейсоқ жолығады. История вымышленная, это история. Оқиға ойдан құрастырылған. Біз бұл фильмді әдеттегідей үлгіде жаттанды сценариймен түсіргіміз келмеді. Сол себепті өзгелерге ұқсамайтын жолын тауып, картина мазмұнын ойластырдық. Түсірілім барысында ойға кейбір кейіпкерлер, жаңадан тұлғалар қосылып, оқиға өрбей түсті. Вообще стандартный. Есть. Сцена 3:9, кадр 6. Картинада басты рөлдің бірін көрерменге «Жау жүрек мың бала» «Қарашаңырақ» фильмдер арқылы жақсы таныс актер Дәурен Серғазин сомдайды. Это ты герой? Нашего капитана на себе вытащил. Так, сиди, точно. Сиди. Садись. Бұл әнді ең біріншіден сол кездегі жанын қиған барлық ел үшін, жерін үшін қан төккен ата-бабаларымызға, сол кезде тылда жұмыс деген азаматтарымызға деген үлкен құрмет, осы кино арқылы біз сол кісілерге басымызды иеміз. Сондай ақ Қарағанды орыс драма театрының актері Андрей Марычев те фильмнің басты қаһарманы. Институттан соң бірден майданға аттанып жауапты тапсырма алатын ол неміс тілінің мұғалімі рөлінде ойнайды. Әлбетте фильм ұрыс оқиғаларына толы болғаннан соң жауынгерлік қабілет қатаң талап етіледі. Ал актердің мұндай қойылымда бағын алғаш сынауы. Что? Танюшка простился? Значит. Ну, тут
Мұнда нағыз жауынгерлік шайқас жүріп жатыр. Кадр алдындағы дайындықта оғатыптың өзі бойына қандай үрей ұялатады. Бірінші рет сол құлағым естімейтін қалды. Кейін үйрене бастадым. Бір сөзбен айтқанда бәрі шынайы, яғни жай адамның қаһармандық істерді орындауы. Фильм бір жарым ай бойы Алматы маңында түсірілген. Шығармашылық топтың айтуына қарағанда, қанды қырғының бір ғана сәтін көрсете алған картина жан түршігерлік көріністер мен аяусыз тағдыр тәлкегіне толы. Міне жанымызды жарық нұрға бөлеген мамырдың арайлы таң атты. Жаңа күн жаңа мақсат мұраттарға жетелейді. Бүгінгі ойғалған істеріңіз табысты нәтижелерге бастасын. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын. Сеге арқаның болашақтың бейнесі.